Шығыс Қазақстан облысында әрілі ұсақты 131 гидротехникалық нысан бар, алайда олардың тең жартысы ескі. Салынғанына аз дегенде 40-50 жыл болған су қоймаларының көбінің техникалық құжаты күнірген. Кейбірі мүлде үйесіз қалғандықтан құжатта жоқ. Ал осы салаға жауапты инспекция тек тіркеуге ғана алады. Қараусыз нысандардың техникалық жағдайы туралы нақты мәлімет жетіспейді. Тарбағатай аудандағы Қанды су, Зайсан аудандағы Үйдене су қоймалары талай жылдан бері апатты жағдайда тұр. Алайда бұл стратегиялық нысандарды жөндеу туралы қанша айтылса да еш нәтиже шықпайды. Сондықтан өңірдегі гидронысандарға қатысты мәселені сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент өз бақылауына алды. Біздің облысымызда қазіргі уақытта 131 гидротехникалық құрылғылар. Олардың жағдайы бойынша, заң талабы бойынша дер кезінде паспортизация жүріп отыру керек. Жыл сайынғы болатын көктемгі, күзгі су тасқынына, су көтерілу кездеріне қарай өзінің қызметін тиісті деңгейде жұмыс істей алу мүмкіншілігі зерттеліп тұру керек. Сондықтан біз қазіргі уақытта превентивті алдын ала бақылау назарында шаралар атқарып жатырмыз.